Қайсыз Руслан күліңіз тосын сейін. Ассалаумағалейкумдар, қалайсыздар? Қош келдіңіз. Қасында ойысыз ба? Руслан, қалайсыз, қош келдіңіз, амандасып алыңыз, мерекеме құттықтап алыңыз. Жақсы, отан қорғаушылар күні құтты болсын жігіттер. Осы мына эфирдің сыртынан да қарап отырмын, қыздарға кәдімгідей риза болып отырмын. Өздерінің өнерлерін осы ортада паш етіп отыр екен. Риза болып отырмын, өте жоғары деңгейде күліп, кәдімгідей настроен көтеріп қол сыртта қарап отырып. Әсіресе мен бопашиімді өлтіріп қояды екен. Жақсы, жақсы ойнатты. Қош келдіңіз, сіздің де бүгінгі мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Әрдайым жаныңыздан жақсы адамдар жолықсын. Алла қаласа, енді өзіңіздің сүйген қызыңызға қосылып, ата-анаңызға күшті келін сыйлаңыз. Тілегің құтты болсын, тырыштық па? Кездесу болды ма? Күшті келін болды, иә. Фото-видео бар ма? Бар, иә. Ендеше Руслан мен Ақтолқын кездесу қалай өтті бірге? Расымен жақсы кездесу өткен сияқты, бір Алматының түнгі, Алматының түндері ай деп, бір кіші көрім. Иә, кездесу жиі болып жатыр деп айта алмаймын, но бірақ осылай ара-арасында кездесіп тұрған жайымыз бар, бір аптада бір рет деген сияқты. Білмеймін, енді ол норма ма, или мен ара қатынаста бұрын болмағаннан кейін, или ол дұрыс емес па, мен түсіне алмаймын. Ол аз. Ол аз, иә? Аз. Сол мен аз деп айтайын десем, саған не жағады өз деп айтады ма деп тұрмын. Жоқ, ол аз. Айта беріңіз. Иә, сол үшін кішкене сол график жағынан мүлде сәйкес келмейді екенбіз. Бұл кісінің уақытысы мүлде жоқ. Кешке босайды, түнде босайды. Осы кездесулердің бәрі негізі көбінесе бір 11-ден кейін кездесу болып жатыр. Көбінесе. Иә, енді жұмыс болғандықтан кешкі сағат 9-да шығамын, үйге барамын, үйтіп-бүйтіп болғанша сағат 10-11 болады. Сөйтіп енді амалын тауып кездесіп жатқан жайым бар Ақтолқынмен. Иә, былай кездесуде сөйлесуі, былай ара қатынасы, қызға деген жаңағыдай қарым қатынасы барлығы жақсы негізі. Бірақ кездесудің аздығынан мен әр кездесуде бір жаңадан кездескен сияқты болып қала беремін. Алғашқы кездесуіміз сияқты болып, адамды бір бөтенсіп қала беремін, Русланды. Жиі кездесек бір тез ашылу деген болады, тез тіл табысу деген болады да. Сол жағына кішігірім минус болып тұр бізде, иә. Қалған барлығы негізі жақсы, бірақ бір көңілім түсіп қалғаны сол кездесулерге уақыт таппай-таппай жүріп, осы жерде бір жаңдай клуб деген жерінің ашылуы болды ғой, екі-үш күн әңгіме болып, сол клубқа жаңадай мен жоқ болсам да барған бір кезі болды. Сіз жоқсыз? Иә, мен жоқ. Сол мен негізі менен сұрады, барасың ба деген сияқты, осы жерде экс-қатысушы Димаш екеуі бірге барды. Димаш жүрсе деген екен. Иә, өзіңіз айтасыз ба? Иә, бауыржамыза барғаным рас. Ол жерге бардым. Кешке енді жұмыстан шаршап шыққаннан кейін, енді демалыс күні болды. Келесі суббота күнге ыңғайласқаннан кейін бір кішкене көңілімді көтерейін деген мақсатта бардым. Енді ол жерде біреуге ешқандай артық әрекет жасамадым. Өзім тіке барып, тіке қайтып келдім деп 100% айта аламын осы жерде. Негізі Негізі Бауыржан мырза сол күні, ассалаумағалейкум Руслан, бауырым, саламатсың ба? Сол күні, иә, негізі ол жерде де мен де болдым. Сол уақытта Руслан тарапынан мынандай бір сұрақ болды да, Ақтолқынды өзіме қаратсам не істеу керек деген сияқты бір сұрақ болды да. Мен айттым, мен қайдан білемін ол не істеу керек екенін? Енді көр, әрекет етіп жатыр, қамқорлығы барлығы жақсы жігіт екен да. Бірақ мына жерде бір сұрағым бар да, кеше ғана Алишер бауырымыз, білесің ғой, жаңадан келген қатысушы, Ақтолқын екеуі осы жерде вальс біледі да, жалпы оған көзқарасы қалай жалпы? Көрдім. Енді мен оның сол именно сол сұрақ негізі қойғым келді негізі Әлішерге. Үміткері бола тұра Ақтолқынмен қалай вальс билет деген сұрақ болды да. Иә, ассалаумағалейкум, қош келдің. Уалейкум ассалам. Иә, вальс билегеніміз бар, енді қасымда отты, енді онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын негізінде. Просто енді мен Ақтолқынды кегелі бері 2-3 күн болды байқап жүргенім, бір без настроение жүріп та. Мен ойладым, бір үміткерінен может бір махаббат аламай жүр ма деген ойлар келді да бауыржамыза. Бір көңілін көтерейін деген ниетпен вальсқа шақырғаны бар енді. Әлішер, бізде просто кездесу ғана жеткіліксіз деп жатыр, ал ары қарай қарым қатынасымыз сөйлесу барысы бәрі жақсы деп отыр. Жоқ, енді бұл жақта мен қасында жүрмін ғой, мен білемін ғой просто. Содан кейін айтып жатырмын да. Жоқ, мына Әлішер Айжан екі екен да, тура шығар. Алдында Айжан Ақтолқынның үміткері кішкене көңіл бөлмей жатқан байқадым деген сияқты айтып еді ғой, енді қазір Әлішер сондай да айтып отыр да. Өздерің нелерің бар деймін да, ол көңілі түсе ма көңілі түспей ма, жандағы үміткер мысалы бірақ бар ғой, бірақ
сенікі бар ғой, брат, бірақ деп айтам деген ғой, тілім шатасып кетті. Бірақ бар ғой сенікі, брат, орынсыз деп ойлаймын, қызғанышым ол жерде бір вальс болды. Кешегінде маған қарады, жазды деген әңгімелердің арасын қарағанда ештеңе емес деп ойлаймын, ол жерде қазір Әлішерден сұрайтын едім, бүйтетін едім дейтін нәрсе деп ойламаймын бар ғой. Жоқ, мына жерде вальсты айтып жатыр ғой жалпы енді, вальсты айтатындай нәрсе емес деп ойлаймын. Бұл маңызды нәрсе ғой, садик десе садик, және көріністі көріндер ғой, прям сендерге арналған сияқты. Енді ортаға не үшін түсіп жатыр деп жатыр ғой, Айбек, мен сізге былай айтайын. Жалпы біз ешқай жағынан түсіп жатқан жоқпыз, өздеріңіз қарасаңыздар, байқасаңыздар, жаңа ақтолқының біріншіден тілегінен ақ байқауға болады, что ол болашақта өзінің қасында бұл ер азаматты көріп тұрмаған, ол біріншіден. И екіншіден, сіздің жаңа кешке бара беріңіз, әрине бара беріңіз, бірақ дегенмен де ертеңде суббота, менде демалыс болды дедіңіз, дұрыс па? Сол демалысыңды лучше ертерек ұйықтап деген сияқты, ертеңде қызбен кездесіп ашуға талпынбайсыз ба деген сияқты. Өздеріңізде тартылыс жоқ, и біз айтқаннан кейін біз кінәлі болып тұрмыз да бұл жерде. Бұл жерде именно тартылыс жоқ деген нәрсе емес қой. Мен енді өзім уақытым солай ыңғайласты, мен бардым, ода тұрған ештеңе жоқ. Мен мысалы ақтолқын білет ол жерге баратқанымды. Қойсаңыз қалай болады, мен бар жер, мен жоқ жерге сіз қалай барасыз дегенде, сіз мен мүлде құлағыңызға ілген жоқсыз қой сөзімді. Жоқ, енді біз әлі таныстық үстіндеміз, егер де манағыдай болашақта бірге қарым қатынас болып жатса, ол жерде ақылдасуға болады. Мен бірақ ақылдастым. Жоқ, вот именно сен таныстық үстінде жүре тұра, сен клубты қыздарды клубтан іздемейтін шығарсың, дұрыс па? Мен қыздарды клубтан іздегенмін, мысалы айтқанда бар, дұрыс па? Бармай қой деген сияқты. Жоқ, мен ол жерден ешбір қызға бір көзімді салып, бір айналама қараған кезім болған жоқ ол жерде. Жоқ, ол болсын болмасын, саған бір ауыз сөз айтты ма, барма деген сияқты қылып, сен кішкене полеон бір ортамен келісуің керексің ғой. Сен тем более таныстықта жүргеннен кейін басындағы таныстық ол қызға важно негізі, дұрыс па? Сол үшін мен білмеймін, екеуін бір сай көріп тұрған жоқпын. Жоқ, ассалаумағалейкум бауырым, ассалаумағалейкум. Енді алдыңғы артқа айтатын болсақ, енді димаш туралы айтып едім ғой, димаш жібердім ба, ойбай димаш екеуміз сөйлеспейміз деп, бірге барғандарың қалай деп былайына түсіндіргім келіп тұр. Именно эфирге келгенімді білмейді дедім. Мен ол қарай танысып, ол димашпен бірге жүр. Ақтолқынды да былай түсінуге болады, бауыржан мырза, енді таныстықта жүрген жігітті клубта жүретін болса, ертең ақтолқын үйінде ата аналары бар, ағаларымен бірге тұрады, ертең айтады ақтолқын саған келген үміткер осындай жігіт сияқты деп, сәл ақтолқынның ойын бір өзгерте ма деген ой болып тұр менде ше. Осы ер азаматтар түсінбеймін да, жалпы енді сезімдері болмаса нақты айтпай ма деймін да, барын бар, жоғын жоқ деп. Сізге біз мін тағып жатқан жоқпыз, бірақ та сырттан қарағанмен, дегенмен де сізде қызға деген қызығушылық жоқ екенін көрініп тұр, өтірік айтып не керек. И сізде жұмысыңызды түрте кететін болсақ, сіз азаннан кешке дейін жұмыс жасамайсыз, сіз айтқа, сіз мен тендермен жұмыс жасаймын, мен өзіме жұмыс жасаймын деген. Енді, значит, бос уақытыңыз бар, бір определенный уақыт жоқ қой, сондықтан қызға деген қызығушылығыңыз 100% көрініп тұр, жоқ екен. Ол мына жерде қаретерге түсіп өтірік өзіңізді ақталып отырғаныңыз білініп тұр да? Айжан ханым, мен бұл жерде мүлдем ақталып отырған жоқпын. Бұл клубқа да барып жатсыздар ғой, өздеріңіз де бардыңыздар сол жерде, өздеріңіз де болдыңыздар. Артық қылық жасамағаным өздеріңіз де білесіздер, дұрыс па? Бардым, өзім жолыммен бар, жолыммен қайтып келдім, болды. Бидеш бауыржан мырза, негізі мына жерде былай отырды. Иә, осы жерде өзім пікірімді айтып кетейінші, қазір рас ол, бауырым, бір минут. Жалпы мына жерде қатысушылар Садәулет. Иә, Балауса ханым, рахмет үлкен сөз бергеніңізге. Иә, Руслан бауырым өте дұрыс айтып жатыр, тіке бар, тіке қайтқан жігіт. Жалпы ол жерге мен де бардым, пятница күні болған оқиға ғой бұл. Барды да, ешкіммен, даже бір қызбен тұрып сөйлескенін көрген жоқпын. Тұрды, кірді, біз бәріміз амандасып вообще бір сөйлестік, сонымен кетіп қалды. Бірақ мен мына жерде Әлішер түсінбей отырмын да, жыл кімнен, үміткерінен алмаған жылылықты кімнен алып жүрсің, мен іздеп жүрсің ба жылулықты дейді да. Әлішер, мен саған айтайын, денең спокойно бостап жүре бер, оның жылулық беретін ағасы бар, мен бармын, бұл жерде қалдаушылар бар. Келе салып, ондай келе салып бір сөйтіп көрінгенге жабыса берме. Бауыржан мырза, былай ғой, сен енді осындай кезде мынандай да әңгіме, қазір айта салайын, кеше ол жерге қатысушылардың негізі көпшілігі барды да ол клубқа. Именно қатысушылардың барған кезде ол әшейін жабылып кетеді да, ақырын бүйтіп ше. Бірақ именно үміткер барса, ойбай, ақтолқынның ата анасы көріп отыр мына жерде, неге барасың, сен артық нәрсе істедің деген әңгіме болады да, ол нәрсе дұрыс емес. Мен бұрыннан айтып келе жатырмын да сол нәрсені, үміткерді де қатысушылардың дәрежесімен бірдей қарау керек. Сосын мына жерде Әлішерге айттым, біледі да, Әлішер, былай ғой, бұл жігіт
жылылық бере ма, бермей ма, басқа біреуге бере ма, ол сенің басыңды ауыртпау керек, брат. Өйткені, қараш, сен өзіңді қазір халыққандай біртүрлі көрсетіп жатсың, потому что алдында Мадинаға бір типажым дедің, енді Ақтолқынға бүйтіп айтып жатсың. Эдуарда деп айтты. Эдуарда бар дейді, иә. Және болашақта тағы қандай бір жоспарларың бар деп сұрағың келеді, болды басқа ештеңе жоқ. Жоқ, мен айта кетейінші, Бауыржан мырза. Барлығы неғып әлшерге жабылып отыр деймін да, жігіттердің бәрі бір жемтікке жабылып жатқандай жабылып отыр да, мына жақта қарғалар ұқсап кәдімгідей. Мен сендер жігіттер түсініп жатқан жоқпын, жаңа Садәулет айтып отыр, мына жақта ағасы бар жылулық беретін, мен бар деп қояды, сен өмір бойы жылулық беріп жүресің бақыт толқынға. Әлшер, мен сөзімді аяқтап алайын, иә. Жоқ, мына жақта енді ақ толқын үйлену керек. Үйленсе де не, күйеуіңмен үшеуің бірге жүресіңдер ме? Надо будет, жүрем, иә, Ерасыл. Жоқ, сендер мынандай нәрсені шатастырмаңдар. Оның үміткерінен беретін жылулықты ала ма, жаңа Расул бауырым дұрыс айтты ба? Бере ма ол, бермей ма, шаруаларың болмасын. Ол кезде өзінің таныстығы жоқ па? Вот сол кезде барып сұрасаңдар болады. Өзінің үміткері бола тұра үштікке кіріп үйреніп қалған жігіттер, ренжімеңдер маған олай. Жоқ, жоқ, жоқ. Түрлеріңді жасап болмаса, өтірік забота істемей қойыңдар. Әлсердің өзінің ойын, балауса ханым айтып кетейінші. Әлсердің өзінің ойындағы пікірі бар, иә. Үміткер мен Ақтолқынның арасында не болмай жатыр, соны көрді. Соны көріп осы ортаға өзінің пікірін айтып отыр. Мұн жақта Айжанды айтып отыр, басқалар да пікір айтып отыр. Садәулет, сен пікір айтқан кезде саған Әлшер тұрып, Садәулет, сен ондай пікіріңді айтпа, жылулық бере ма, бермей ма, өзі біледі, Заринаға жола ма, анаған жола ма деген әңгіме айтпайды ғой, дұрыс па? Жалпы Ерасылдың, яғни Әлішердің айтқысы келгенін кешірім сұраймын. Әлішердің айтқысы келгенде ең бірінші мәселе негізі Ақтолқыннан басталды, иә. Яғни ол өзі айтты, біз кездесу бізде жоқ, маған жетіспейді ол кездесу. Яғни қарым-қатынаста проблема бар. Иә. Yeah. Яғни бірінші сұрақ негізі, Руслан, сізге. Сіздің егерде уақыт тапшы болатын болса, сол клубқа мысалы айттыңыз ба, Ақтолқынға бірге барайық, немесе мен саған келейін, екеуміз кездесейік, уақыт өткізейік. Жоқ, былай болды, иә. Ол кезде негізі айтылды, видео түсіруге барған екен, ол кезде Расул, по-моему, Зарина, үшеуі ана Есентай Молдың алдына барып видеоға түсіруге барған. Жалы. Сол кезде барған, мен оған хабарластым, я барайық деген сияқты, барасың ба деген сияқты, ол шашап тұр, мен ондай жерге бара алмаймын деді. Барғыңыз келеді деп сұрадыңыз ба? Барғым келеді, барғым келе ма деп сұраған болатын, өзің білесің ғой, сұрадым өзіңе. Жоқ, былай болды ол ше, айтып жатыр ғой қатысушылар, кім бармай жатыр ондай жерге, бәріміз барып отырмыз ғой деген сияқты. Бұл жерде мәселе сіздердің бару бармауларыңызда емес, мәселе бұл жерде мен жоқ жерге, бұл кісі мысалы сіз бара беріңіз, достарыңызбен қыдырасыз ба, басқа жаққа қыдырасыз ба. Бұл жерде менің ойлағаным қатысушылар, менің ортам ғой, дұрыс па? Дұрыс. Осы қосылайық ортасы ғой, жобасындағы қатысушылардың арасына барғаннан кейін менде кішкене бір андай түсініспеушілік болып қалды да, өзім ойладым, не үшін мен жоқ жерге ол барады, не үшін қызығады ондай жерге, мен жоқпын мысалы ол жерде, не қызық бар деген сияқты да. Екіншіден сіз айтқан жоқсыз маған, сен мақұл, уақыттың ол жаққа барғың келмесе ондай жерге, давай екеуміз онда басқа жаққа барайық, мен саған барайын деген сияқты, ондай әңгіме. Ол жерде өзің де айттың ғой, мен шаршап тұрмын, демаламын деген. Жоқ, бұл жерде көрдің ба, үміткердің жасап жатқан ісіне мен просто ішім күйіп отыр да, бауыржан мырза. Мысалы еркек болғаннан кейін сен мысалы сол нәрсені жасауыңа болады конкретно, дұрыс па? Сен айтуыңа болады, мен клубқа бармай, лучше давай екеуміз кездесіп, мысалы сен қызға келіп отқаннан кейін сен қызыңның неңі өзіңнің доказать етуің керексің ғой, махаббатың, дұрыс па? Мысалы сен тұрдың да, ал жарайды деді, клубқа кетіп қалдың, просто сол нәрсеге мен ішім ашып отыр, брат, сол дұрыс жағына түсінсең. Жоқ, мына жерде шынымен кім Ақтолқын, сені бір жағынан түсінбей отырмын да, себебі сен как будто Русланды ұнатпайтын сияқтысың. Өзің ана сөйлеген сөзіңнен, қараған көзқарасынан сондай байқалады да, бір жақтырмау емес енді, былай ұнамаған сияқты. Мүлде бір Русланға қарай бір талпыныс па, өзі ашылу ма, сондай жоқ сияқты да, бір ұнатпайтын сияқты Ақтолқынның сезімі сондай сияқты. Адамда талпыныс болу үшін бірінші жиі кездесу болу керек, дұрыс па? Бір бірімен жақын танысып, жақын мысалы әңгіме болу керек. Ал бізде ондай нәрсе тым аз деп жатыр. Жарайды, енді сен кездесу болмайды деп айтып жатсың ғой, кездесу болмаған болмапты, жарайды, сендер былай әлеуметтік желіде хабарласып жиі сөйлесесіңдер ма? Өйткені жаңа жігіт кіріп келген кезде боташым деп айтып жатыр да, сондай деңгейге дейін жеттіңдер деген сөз. Бопашым деді ма, сөйтіп еркелетуге дейін жеткен екен, енді постоянно сөйлесесіңдер ма негізі әлеуметтік желіде? Әлеуметтік желіде иә, сөйлесеміз. Иә, но анандай кешкісің ғой. Ол жақта да кешкісің ғана, иә? Енді өзің де эфирдесің ғой, осы жердесің. Өзің де эфирде сағат 8-9-ларда болсайсың, мен сол уақытта хабарласам ғой. Енді бұл жердің талабы
кездесу болу керек, дұрыс па? Сіз осы жерге келгеннен кейін уақытын барлығын көбінесе мен жаққа қарай бөлуіңіз керек та? Ол жұмыс мен бәрімізде жұмыс бар. Балауса ханым, жаңа Бопашидің тарихын айтып кетейінші. Негізі ол бұлай болған. Бұрындар олай атамайтын, мен естуімше да. Осы соңғы кездесуінде Ақтолқын көңілге түсіп қалды да. И бірдеңелер өзі қосылып кетті. Жылап жібергені бар. Жылап жіберді Ақтолқын сол моментте. Содан Руслан жұбатты, ары жұбатты, бер жұбатты. Мен айтамын да, сұрамай-ақ қой, ол бәрібір сен айтпайды десем де, Бопаши деп әйтеуір көңіл күйін көтеріп алды. Негізі ол бір соңғы моментте солай шыққан сөзді, бір ара қатынастар ондайға жетті деп айта алмаймын. Бірақ Ақтолқын мына нәрсеге көзімізді ашып қарау керек сияқты да. Ол жақтағы жаңа барға бару сенен де маңыздырақ болып тұр да. Сені кездесуге шақыру. Осы шындыққа кішкене ащы болса да қабылдасақ, шынымен саған қарағанда сол нәрсе маңыздырақ болып тұр да. Негізі Руслан келсе, көңіл бөлсе бөле алатын жігіт, бірақ оның барлығын жасауым керек деп жасап жүрген сияқтысыздар да. Қалауыңызбен емес, өзіңіздің ішкі жан дүниеңіздің. Жоқ, неге олай дейсіңдер? Жоқ, мен өзімнің қалауыммен әрине бұмен кездесіп те басқасында барымша уақыт тауып жатырмын, бірақ өзіме де уақыт тауып, мен өзімнің де көңіл күйімді көтеру үшін барған жайым бар ол жерге негізінде. Бауыржан мырза жаңа сосын Расул айтып кетті ғой. Расулдың сөзіне қосыламшы. Мына жерде байқайсыздар ма? Именно сол барға барғандар бір-бірінің сөзін сөйлеп отыр. Бәрі тіке барып, тіке қайтты, бір мешітке барып қайтқанда керемет. Бауыржан мырза. Ол жерде мен айтсам ба, Назарина? На самом деле, кәдімгідей біраз ақпараттар бар сияқты да, сіздер бір-біріңізді жауып, жай айтпай отқан. Жоқ, мен айтсам болады ма осы жерде? Ол жерде бір-бірінің жауып отыр деп отыр ғой енді. Бірақ мен айтқым келіп тұр, негізі Ақтолқынның айтқан ойымен мен толығымен келісемін де, ол жерде жаңа айтып отыр ғой, барға барды өзі көңіл көтеру үшін деген. Ондай да бір подача болмады деп ойлаймын. Ол жерде Ақтолқын айтып кетті ғой, менің ортам ғой, бұл сен менің ортама кіріп тұрсың ғой деген сияқты. Мен ойлаймын да, ол осы жердегі қатысушылармен жақынырақ танысу үшін, жақынырақ араласу үшін, бәлкім жақын бір заман, білмеймін, жақын бір уақыттарда бір ойы бар да, сондай бір оймен келген сияқты негізі. Жоқ, мен именно сендермен жақын араластың ба сол кезде? Жоқ, мен сізбен жақын араласқан жоқпын. Менен басқа қатысушыларды айтып тұрмын бұл жерде. Барлық нәрсені осы жерге ғана әкеліп көрсетесіз де сіз. Бірақ бір аптада бір рет кездескеннен ақ негізі бір аптада бір рет емес. Бауыржан мырза, екі күнде бір рет десеңдер, неге екен білмеймін де. Ассалаумағалейкум. Бір болашақ жоқ таныстық сияқты да, қырық пышақ болады. Себебін айтыңызшы Нұрхан. Себебі прям көрініп тұр, екеуі де бір біріне сенімсіз. Ақтолқын 100% сенімсіз отыр жігітке. Қажа жігіт те олай. Енді мен осы орайда білмеймін, бір Заринаға сұрақ қойсам бола ма? Болады. Көп неде кездесуде бірге жүреді екен да қасында. Сен өзің былай араласасың, көресің, енді ақылдығысың ғой Зарина. Қалай, бір болашақ бар ма осы екеуінде? Мен негізі екеуінің тарапынан бір андай достық бар сияқты да. Негізі шынымен бірдеңе бар байланыстыратын екеуінде, бір біріне тартылып тұрады. Бірақ дос ретінде сияқты емес па? Ау, сол достықтан аса ма аспай ма білмей тұрмын. Екеуінің ше жеке қалып не сөйлесетіндерін мен білмеймін шынымен. Егер мүмкін сол нәрсені білсем айта алар ма едім да. Ал менің көзімше бұлар бір достықтан қат тартық кетті сияқты. Иә, бұл жерде мен Нұрсұлтан мырзаның сөзіне тоқтай келсем, себебі екеуіне мүлдем ешқандай болашақ көріп тұрған жоқпын. Себебі өзі Ақтолқынның сөзінде бар еді, бұл жігіт менің типажым емес деген сияқты. Мен бұл кісімен именно жанымда либо болашақ көре алмаймын деген сияқты бір айтып қалғаны бар еді. И енді оны примерно Зарина біліп отыр, и оның примерно артын былай жауып отыр ғой енді. Соңын былай келтіріп, дос бола салайық дегенге келтіріп отқан сияқты. Ернар. Иә, бауырымызда бағана кім Әлішердің сөзіне қалып кеттім, ойланып кеттім. Не істеп жатсың, үміткер соң көңілін таппайсың ба деген сияқты. Бір ауызды отырып күшті қылып айтып отыр да. Өзінде бір үміткер кезінде бір қарқ қылып кездесу жасағанда жоқ қой негізі. Бірде бар, бірде жоқ деген сияқты. Жұмыстардан қол тимеген сәттер бар. Иә, жұмыстардан қол тимеген сияқты. Енді білмеймін, ақ иә ұйықтап қалады деген сияқты. Ана ұлт ақ болды, көк болды деген сияқты. Енді осы жерде ортаға айта кететін болсақ, білмеймін, негізі жігіттің жалпы бауыржанымызға қатты қол босамаған мен өз басым құп көремін да. Негізі тірлігі бар, жұмысы бар, әйтеуір кеш босаса да кішкене көңілін тауып гүлімен келеді. Всегда қарасақ 11-де 10-да сізді кездесу жасап жатыр деген сияқты. Енді бұдан артық басқа бір асып кеткен үміткер келмейтін сияқты бауыржанымызға. Жоқ, бірақ бар ғой, енді сәл осы стадиядан өтіп кетсеңдер. Мына нәрсе де бар ғой Ернар, мысалға бір кездесудің өзінде бізде жарнамадан кейін Айнұр Ернар деп тұрып не айтқысы келді және де таныстық жалғаса ма, жоқ па, бірге білеміз алыстамай. Құрметті көрермен, біз
жарнамадан оралдық. Ортада Руслан мен Ақтолқын және де сөз Айнурда қалған еді. Бірақ Айнур келгенше қазір белгіні көрсетіп алсақ. Біз белгіні көрсетейік. Белгі Заринаның Әділ. Әділ. Аха. Бұл таныстықтан әділдікті қалаймыз. Ақтолқынға шын бақытты, шын бақытқа балаймыз. Жақсы, көмектестің, Ерасыл, жарайсыз. Я Бауыржан мырза, мен негіз бағанадан бері айтамай отырмын да, негізінде екеуінің таныстығы басынан бастап біреудің ортаға түсумен басталды, бір бітпейтін күдікпен басталды. Негізі ара қатынас таныстық деген бірандай бір тәтті кезеңнен тұру керек қой. Бұлай әркімнің ортаға кіргенімен ол ара қатынас тоқтап қалады, бармайды до конца. Бірінші мысалы Айжан ханым араласты, ойда жоқта оны біз күтпедік. Енді Әлшер келе салды да қайтадан кіріп атыр да. Негізі Ақтолқынның енді алдыңғы ара қатынасынан аузы күйіп қалғаннан кейін көрінген келген үміткерге сене берудің қажеті жоқ деген бір ұғыммен кішкене күдікпен қарап жүрді. И бұл Руслан барға барғаннан кейін ол күдігі кәдімгідей үлкейіп кетті. Потому что Ақтолқын жоқ жерге мысалы неге барады? Ол жақта только қатысушылар, значит қатысушылармен көңіл көтеру, қатысушылармен жақынырақ танысу, мүмкін болашақта сол жақта болып қалармын деген бір оймен барды деп ойлаймын мен. Болды жоқ, Бауыржан мырза, негізі енді Ақтолқынмен ұрыс қалай басталып жатыр қазір? Енді Әлшерді түсінбей отырмын ба? Бір үміткерге қимай отыр ма? Әлде бір Ақтолқынды қызғанып отыр ма? Сол жағын түсінбей жатырмын. Әлшер, соны толық айтып кетші. Жалпы бұл жерде үміткердің несі қатысушылармен араласу емес, Ақтолқын болу керек негізі ойында біріншіден. Бағанан бері Садәулетті айтып жатыр, Расылды айтып жатыр. Мысалы Садәулеттің бағана пікірінде қалып қойдым, бауыржан мен мысалы қайтармадым ғой. Мысалы Садәулет тен мен мынандай пікір естіген, мен біртүрлі күлкім келіп отыр негізі. Өзі үміткермен жүріп Заринаға сөз салған жігіттің қатарында бар ғой мысалы. Жоқ, бар ғой мысалы, болды ғой ондай. Так что сен ондай маған әңгіме айтпай қой бауырым. Мысалы мен просто айтып жатқаным бауыржан мырза бағанан бері. Мысалы сен түнде шақырасың біріншіден, екіншіден клубқа барасың. Вообще Айтолқындыға деген өзіңнің вниманияңды дұрыс жағынан бөлмей жүрсің да. Мысалы мен енді қасында жүрмін, бағана айтып қалдым ғой. Мен білемін, 2-3 күн болды без настроения жүр негізі. Ақтолқынды білеміз ғой бәріміз қандай қыз екенін. Мен сол жағынан айтып отқаным негізінде. Мен жауап бере салайын, анау күлкім келіп отыр дейді, күлкің тия алмай қаласың, мен саған солай айтайын Әлшер. Одан кейін тыңдағыш бауырым, ана түрің жасамасаң сен жасамай қой, мен тыңда дұрыстап. Менің сезім білдіргенім, иә Бауыржан мырза, мен таластым, мен ол қызға деген сезімім болған сол кезде. Ал бірақ бұл қаңбақ құсап Эдуардаға бір сезім бар дейді, Мадинаға сезімім бар дейді, болмағаннан кейін Ақтолқын. Жоқ, мен бұны сезім бар деп айтқан жоқпын. Жоқ, тоқта, сен болмаса тыңдап үйренейік жігіттер бір бірімізді. Мынандай нәрсе да, андай қаңбақ құсап әрбір қызға секіргенше лучше бір қызға секіріп үміткеріне тартып алған дұрыс деп санаймын. И күлесің ба күлмейсің ба ол сенің проблема. Ойбай, ойбай, қорқып кеттік қой, не істесек болады екен. Жоқ, Садәулет айтады да, Садәулет, сен көшеде отқан жоқсың, бұл жерде пікір талас. Күлкіңді тия алмай қаласың, бүйте алмай қаласың, сүйте алмай қаласың деген әңгіме керек емес.